бір сағат ұйықтайтын бала болса жақсы ғой. Жарты сағат ұйықтай ма, ұйықтамаған кезде ол 2 минут сайын мамасын шақырады. 2 минут сайын шақырады. Сен элементарно сен фокусың демалмайды ше. Попробуй қазір міне баласы жоқтар, сен телефоныңа әр 2 минут сайын будильник қоятын қылып қой. Әр 2 минут сайын сен телефоныңда таймер қосылып тұрсын. Вот күйеуің телефон осында істеп берші, сол бірінші күн өліп қалды, ол бала қараймайтындар содан ғой еркектердің. 2 минут сайын таймер қойып қой да и попробуй қалай екен саған. А балалы әйел ол сондай. Декретте босқа отыру деген мәселе жоқ. Декретте әйел босқа отырмайды. Она и так занята, она не отдыхает. У нее почему бізде бірінен кейін бірін туған әйелдерде износ тела идет, износ организма? Потому что бала туудың ортасында ол нормально не восстанавливается. Ол ұйқы қандырмайды, ол витамины, ештеңе не істемейді да, қалыптаспайды. Помимо этого, ол декретте отырған кезде ол әлеуметтен не қылып қалады. Әлеуметтен шығып қалады. Она не социализирована. Ол өзінің алған білімін, жұмыстағы опытын теряет, потому что ол 3 жыл үйде отырып қалады. Понимаешь? И ол тек бытовухада жүреді да. И декретте отырып жұмыс істесе деген нәрсе, это несправедливо. Почему мужик работает только 8 часов, возвращается домой, отдыхает, а женщина, она дома 24 часа работает, еще плюс зарабатывает.